Ұстаз ұлағатты есім. Шәкірттерін білім нәріме сусындатып, тәлім-тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, адамгершілік рухта бағыт-бағдар беруде ұстаздың еңбегі зор. Сондықтан да ол әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. Бүкіл саналы ғұмырын бала оқытуға, тәрбиелеуге бағыштаған ұстаздардың бірі Молдабекова Күпән Молдабековна. Күпән Молдабековна 1968 жылы мектепті бітіріп, комсомолдық жолдамамен мектепке жұмысқа тұрған. 1969-74 жылдар аралығында Абай атындағы педагогикалық институтта оқиды. Білім алған шәкірттері әртүрлі байқауларға қатысып, бас жүлделерді иеленген. Еңбек өтілінің 50 жылдығы қарсаңында ұлағатты ұстаз медалімен марапатталған. Әрбір үйдің еркесі мен тентегін тәрбиелеп, адами қасиеттерді бойына сіңіріп, білімді де білікті азамат ету тек ұстаздың ғана қолынан келеді. Сол себепті де әрбір мектеп қабырғасында қызмет етуші ұстаздың бойында ең бірінші кезекте адамгершілік қасиет болу керек. Және де аса бір шыдамдылық пен қиыншылыққа төзімділік керек. Осы қасиеттердің барлығы Күпән Молдабековнаның бойынан кездеседі. Бүгінде 70-тен асқан зейнеткер ұстаз 5 баланы тәрбиелеп өсіріп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырып, немере, шөбере, жиендерінің қызығын көріп отырған абзал ана, ардақты әже. Жандар емес, босқа уақыт өткерген, бар өмірі, бала шәкірт деп келген. Олар кеше жасай алған ұлылық, білім беріп, қара тақта ақ бормен. Бірге жасап өмір жолда мектеппен өткен талай сынақтардан өтпектен. Бүгін міне шәкірттері олардың өздер ата, өздер әже боп кеткен. Болашаққа өткеніңмен қадам бас, көрінсе де өз заманын саған жаз. Кешегі ұстаз осы, ізетпен сәлем бер, кешегі ұстаз осы, ұрпақ амандас. Күздің алғашқы мерекесі ұстаздар және қарттар күндер қарсаңында ардагер ұстаз аяулана, ардақты әже Күпән Молдабековнаға зор денсаулық, отбасына амандық, ұзақ ғұмыр тілейміз.